коронавируспен күрес жалғасуда грузия екпе алған жандарға ақша төлеуге кірісті ал францияның ақ халаттылары вакциналанбаған тұрғындарға covid 19 тоғыздың емін ақыл етуді ұсынып отыр австралияда да жағдай мәз емес аталған елді мекенде өлім жітім көрсеткішінің өсуіне байланысты 16 мен 17 жастағы жастарды ревакцинациялау басталды жаһандық жаңалықтармен мен тілшісі дана сәлімқызы грузия халқына микрон алқымнан алып тұр вирустың таралу жылдамдығы көрші армения мен әзірбайжандағыдан әлдеқайда жоғары оған қоса аталған елде вакциналау деңгейі төмен иммундау шарасына тұрғындардың небәрі 42% проценті қатысқан бұл көрсеткішті көтеру үшін ел үкіметі қаржылай ынталандыру бағдарламаларын қолға алған мәселен препараттың бірінші дозасын салдырған егде жастағы жандарға доллардан беріліп жатыр сондай ақ елу жастан асқан азаматтар бустерлік дозаға қабылдаса қосымша жүз лариден ала бүгінде грузияда омикрон штаммы жоғары қарқынмен таралуда вирус шықтыру деректерінің 90% проценті осы мутациямен байланысты тбилисидегі 168 балабақшаның үштен бірі қазір жабық тұр дегенмен денсалық сақтау ұйымының өкілдері тұрғындарды дүрбеленге бой алдырмауға шақырады айтуларынша қазір ауруханаларда орын тапшылығы мәселесі жоқ қазір ел бойынша 87 мың адам коронавируспен ауырып жатыр солардың төрт жарым мыңнан астамы стационарларда ем қабылдауда бұл төсе орын толымдылығының 55 бес пайызын құрайды үш жүзге жоқ науқас жансақтау бөлімінде франция елінде де жағдай мәз емес мұндағы ақ халаттылар вакциналанбаған тұрғындарға COVID-19-дің емін ақыл ету досыны отыр себебі орташа есеппен алғанда жансақтау бөлімшесіне түскен бір науқасты емдеуге 3340 доллар жұмсалады екен ал ұлыбританияда жұрда 5 пен 11 жас аралығындағы балаларға екпе салу науқаны басталды созылмалы ауру бар pfizer компаниясының препараты қойылуда оларға он микрограммнан арасы 3 табылатын екі доза егіледі бұл ересек адамға бектілген мөлшердің үштен бір бөлігі австралия 16-17 жастағыларды ревакцинациялауға өшкен. мұндай шешім коронавирустен болатын өлім жітім көрсеткішінің өсуіне байланысты қабылданған дана сәлімқызы муниципалдық телеарна